Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Мен сіздерге ең оңай бір тәсілді айтайын деп отырмын. Мына бауырды тазалағанға. Бауыр деген нәрсе ол үлкен фильтр ғой. Грубый фильтр деп айтады. Бүйректі тонкий фильтр деп айтады. Сол себептен бауырды тазалайтын болсаңыздар, бүкіл организм, бүкіл ішқұрылыс таза деген сөз дегенде. Міне ол үшін бүйтеміз, құрметті ағайындар. Мынандай термос аламыз. Мен термосым 1 литр 200 грамм. Оған міне 200 грамм міне саламыз. Сулы саламыз. Сіздерге түсінікті болу үшін өстіп көрсетіп жатырмын да. 200 грамм сулы саламыз. Ол аптекада да сатады, мынандай пачка дегенде сулы. Одан кейін мынандай үлкен қасықпен 3 қасық ит буру саламыз. Мен дайындап алып келгем. Міне 1 қасық, 2 қасық, 3 қасық ит буру салдық. Одан кейін кәдімгі қайнаған кипяток дейміз ғой, суды қайнатып аламыз да кипяток құямыз міне. Кипяток қоямыз да, мұның бәрін бар ғой, кешке жақын жасау керек. Кешкісін жасау керек. Кешкісін жасасаңыз, таң атқанша ол бағып тұрады. Одан кейін, оны түнімен өтті ме, соны пайдаланғанда курс лечениясы 21 күн жалпы. Күніне, мұны осындай стақанмен жартысынан 3 рет ішеміз. Таңертең тамақ ішерін ашқарында бір жарты стақан, түсте жарты стақан, кешке жақын жарты стақан. Курс лечениясы 21 күн дейміз. Ал енді тамырымен мына ауруды бауыр бітеліп тұрады ғой, кәдімгі засорение болып, даже циррозға айланып 1-2 стадия болып тұрады. Сол кезде 42 күн ішу керек. 42 күн ішу керек дегенде. Кәдімгідей тазалайды. 42 күн ішкеннен кейін 2 жұма, 3 жұма демалады да, тағы да сөйтіп жалғастырады. 2 рет жалғастырса болды, 42 күннен дегенде. Бауырды өте керемет тазалайды. Қарапайым нәрсе ғой. Сулы ит мұрын, басқа ештеңе емес. Қайнаған қатты ыстық су. Соны сіздер алып ішіп пайдаланыңыздар. Өте керемет нәрсе, бауырды керемет тазалайды дегенде. Соны ішсеңіздер, жастарыңыз ұлғаяды дегенде. Бауырдарыңыз таза болса, бүкіл асқазаныңызда, ішекте, мына ұйқы безіңізде бәрі таза болады. Қан айланымы өте керемет болады дегенде. Бүкіл сүзіп өтетін фильтровать ететін бауыр ғой. Ол фильтр таза болса, қаныңызда жақсы айланады дегенде. Соны сіздер алып пайдаланыңыздар. Сіздерге ем болсын. Осыны айтқанды ұмытпаңыздар. Ерінбей істеңіздер. Аман есен болыңыздар, құрметті ағайындар, қазақ елім. Сіздер аман есен болсаңыздар, немере, шөбере, немере сүйіп, соны ойлану керек дегенде. Жастарың ұзақ болсын, осы рецепті осыны қолданыңыздар. Амандықта кездесейік.